әңгімелер жинағы каналына қош келдіңіздер араларыңызда жетпіс пайыз оқырман арнама тіркелмеген екен сондықтан жүз мың оқырманға жету үшін төмендегі подписаться деген бөлімді басуды ұмытпаңыздар айдидар әкесі келетін беткеге көз салды құлап келе жатқан отар көрінбеген соң үй жандағы самаурынға беттеді қорғансыздықтан көрген қорлығы жанын қинап көзінің жасы кеудесіне төгіліп жүріп самаурынға су қиып, отты татты. екі иығы селкілдеп жүріп кернейін кигізді көзі жаспен бұлдырап беткейден құлап келе жатқан малды байқамады отарға лесіп өріске кетіп күн бата оралатын Ақ құлақпен пен сақ құлақ, үйге ентелеп келіп аяғына оралғанда әзер байқады өрістен оралған қой маңырап қозы жамырап оған әкесінің айтағы қосылып иттер жарыса қой қайырып үй маңы у болып кетті осы көріністі айдидар көзбен көріп көңілмен қабылдап үйренген анасымен бірге отардың алдынан шығып жарыса жүгіретін иттердің келгенін көріп көзінің жасын жеңімен сүрткен қыз беткейге қарады әкесін атын жетекке алып жақындап қалыпты айдидар енді бәрін тастап қораның аузын шоға жүгірді аяғын екі үш қадам жедел тастап еді жамбас тұсы сынардай болып ауырғаны екі қолмен белін басып орта жолда отыра қалып ағыл тегіл жылады көке мен не деймін деген ой басына сап ете түсті апам жоқта көке мен не деп айтам деп ойлап орнынан атып тұрып қайта қораға беттеді әкесіне ілесіп мал жайғасқан болып үйге кірді дастархан жайып шай демдеді самаурынды бері деп әрең көтеріп кірді сейтқан шопан үйге беттегеннен сырт киіммен күн қағарын шешіп қамшымен тарсылдатып келіп ұрып шықты барынша тазалықты кірпияз киімі тозаңнан емес осылай қағып сілкігеннен бой бой болып сөгіліп шығатын қамшысы мен киімін кереге басына іліп қызының құманнан қиған жылы суына жуынып дастархан басына отырды шетін атласпен көмкерген дастархан бүгін наннан өзге ештеңе жоқ еді қызының ұсынған кесесін алып жатып айдидар бүгін ыстықтамақ тамақ істемегенсің бе деп жұлқалап қана сұрады күні бойы өрісте мал жайып қарны шырылдап келген түсте талғажау етуге алып кеткен тағамы тандыр наны ғана қызының ісінген қабағын байқамады анасы болса бір сұмдықтың болғанын сезе қояр еді әкесі ыстық тамақ сұрағаннан асып ештеңе демеді перзентінің бүгінгі көрген қорлығының жанында қарының ашқаны деген не деп ойлады мұңлық содан қолымен ауырып қалдым деп түсіндірді әкесі нанды шетінен шындырып отырып жарайды өзіңді күт шешең келіп қалар деп жауап берді кілте шамның ала көлеңкесінде баласының бет аузы анық көрінбеді ме әкесі қызға зер салып қарамады да түні бойы түсінде көлденен көк аттыны одан келген бәлені қайталап көріп дөңбекшіп шықты өзінше өкіріп жылады да күні бойы қой шаршап сілесі қатып келген көкесі қызының халінен хабарсыз күйі ұйқыға кетті үш күннен соң оралған анасы да ештеңе сезбеді шіркін тілі болса сол көк атты жайлы айтып берер еді көкесіне іздеттіріп таптырып милицияға тапсырар еді ғой болған жайды қалай жеткізерін білмеген ұқтырса да ата анасының қайғырып кетерін ойлаған айдидар апасына да сыр бермеді Айтпесе, мылқаудың тілін анасы білер деген бар емес пе апасы түсінер еді айдидар сол сұмдықты ұмытқысы келгенімен өкінішке орай табиғат заңы көлденен көк аттыны ұмыттырмады күздеуге көшкенде не жақпай апта бойы қайтарып тастап жүрді айдай жаным ау неден ұшындың деп ойында ештеңе жоқ анасы асты үстіне түсті біраз күн қазан ошақ маңында жолай алмай жүрегі айнып жүрді де ол қайтты содан кейін тіпті тәбеті ашылып ананы мынаны жегісі келетін болып қалды құдай ау қайдағы жоқты аңсайды етті отқа қақтап жегенге дейін барды онымен кім сырлассын анасына болса да әлі бала көрінеді өзі тіпті сол көк аттыдан екі қабат болып қалған жоқпын ба деп ойлаған емес ондай жағдайдың қалай болатынын да білмейді ғой етек етеккірінің келер кетер уақыты болады дегенді ұқпайды да бір жерден оқып алатындай сауаты да жоқ анасы да сондай жағдай болып қалар деп түсіндірген де емес әкесі екеуінің қолдан келері үш ұлы шешектен өліп орнына туған жалғыз мылқау қыздарын елден жырақта ұстау болды мектепке барады дейтін емес сондықтан өздері мал бағып қайда көшсе де сонда алып жүрді анасы айсырға жасында бет біткеннің келбеттісі еді әкесі сейтқан, көк көкпар тартып күреске түсіп жүрген батыр болды қызының көркі анасына тартып сор болды ол бой жеткен сайын келген кеткен еркектің көз қырды. тек әкесінен аяқтарын тартады әйтпесе бір құдай біледі олардың не ойлары барын ана мес қарын зоот техникте, мал доғдыр тіпті перме бастықтың өзі де қыздарына көздерін сүзіп қарағанын анасы да талай байқаған байқағанда да шошынған жалғызын тал басына қойса қарғаң дейді, талты тал түбіне тықса түлкі аңдийді дегендей болып барады қызы бой жеткен шайын айсырғаның да жүрегінде бір қорқыныш өсіп келе жатқандай құтты орнына қондырып жібере алмайды құлағы жоқ тілі жоқ байғұсты қанша мөлдіреп тұрса да қай қатары қатындық қала қойсын тек баласы жүрген қатыны өлген шау шауқан болмаса деп ойлағанда іс жиегіндей болады сорлы анасының сейітханның қызына деген махаббатын оның келешегін ойлағанда қайғысын шалкөденің жайлауы мен қардаланың ой қыры білетін ауылға жиын тойға барып қалып құрдастарымен кездесіп аққаңнан тартып тартып алатын соның буымен жиренге міне сала ауылға күн бе қарамай тартып кететін жол үсті кең даланы басына көтеріп ән салады содан бір кезде өзінің ит тағдыры сорлы әйелі ғарып қызы есіне түсіп қапалықтан атаңның жалын құшып аңырап кеп жылайтын оның күллі өмірінің Запыранынан қара жер көтеріліп арман мұңының үнін кең дала тыңдайтын астындағы жирен ат иесінің халін түсінгендей үстінен ауып түспесін дегендей бір қалыпты бүлкілмен жүріп жайлауына да қыстауына да жазбай алып баратын есік алдына келгенде осқырынып қалғанда үйден айсырға шығатын күйеуін атынан аударып алып арқалап үйге кіргізетін айдидар атты шылбырынан жетектеп қораға тартып әкесінің ауылға барса осылай ішіп келетіні жанына шақпайтын онысын көкесіне бұртаңдағанынан артық түсіндіре де алмайтын бар болғаны солай атының ер тоқымын сыпырып алып ақырға байлап жатып ақыл тегіл жылайтын ешкім айтпаса да ата анасының мұңдасып айтқан сырларын естімесе де жүрегі бір нәрсені сезетін әкесі шешесі өзі осы үш тағаның өмірінде бірдеңе дұрыс емесін ата анасының жанарынан оқитын ол бақытты өмірдің төрт құбыласы түгел болудың қандай болатынын әрине білмейді бар білетіні өздермен араласатын қойшы малының күнделікті тірлігі көзін ашып көргені әке шешесі отар қой он шақты ірі қара төрт бес жылқы солардың төлдері оның достары жылына екі үш рет қана ата атқа мінестіріп ауылға баратын. онда өзі сияқты қызылдарды көреді олармен ойнайын десе олар мұны түсінбейді өздері сөйлесіп бірін бірі қуалап ойнайды бұл да араласып ойнайын десе тілдерін шығарып итеріп шеттетеді мақау мақау деп мазақтайды оның бәрін айдидар олардың көздерінен оқиды өсе келе қыздар оның көп өрімді ұзын шашы әппақ бетін пешпетіне таққан әшекелерін тамашалайтын болды оның айдидар деген келбетіне сай ғажап есінімі барында білмейді бір жолы ауылдағыларды суретке басып жүрген орыс аға мұны қысықтап, қайта қайта түсірген болатын сол суретті көкесіне ауылдағылар беріп жіберіпті оның апасы төс басына қыстырып қойған айдидар өскен сайын өзінің басқа балалардан бөлек екенін сезді өйткені олар мұнымен саусақтарын қимылдатып қастарын көтеріп қолдарын ербеңдетіп сөйлеуге түсіндіруге тырысады өздері бір бірімен ауыздарын жыбырлатып ақ ұғысады айдидар өскен сайын өзінің басқа қыздардан көркем екенін де сезе бастады ол апасының да басқа елдерден әдемі киген киімі де жарасымдылығын байқайды қолы біттейінен іске икемді анасынан ине қадап киім пішкенді қағып алды алдымен бәрін танадай жарқыраған көзмен көретін болған соң ба әлемнің бар бояуын дүниенің бар әсемдігін адамдардың бар мінез құлқын көзмен қабылдайды дауылдың күшін жаңбырдың үнін жан жануардың дыбысын өзін жанарымен сезетін көргенін сол қалпында санасына құйып алатын зердесі апасына тартқан екеу бір жерге жолаушылап шыққанда сондағы кілем төсеніш көрпе жастық киім кешектен көрген ою өрнек кесте шашақ бәрін айнытпай көңілдеріне көшіріп алады үйге келгенде апасымен ойласа отырып дәл сондай етіп шығарады көкесі мен апасына тігіп берген тоқып берген киімдері қандай тура дүкенде сатылатындардан бірте кем емес үйлеріне зәуде бір келіп қалғандар айдидардың алтын қолын мақтап ісмерлігіне риза болысады тіпті кейбіреулер тапсырста беретіндері бар есіміне сай айдай дидарына сықтана қарап осынша өнерлі баланы тілден тартып қойғанын ай деп қайран қалысып кетеді әңгіменің жалғасын тыңдау үшін төмендегі сілтемеге өтіңіздер әңгіменің жалғасы келесі күні шығады қазақша контентті қолдап арнама тіркелуді ұмытпаңыздар және де менің каналыма кірген кезде осы жерде плейсти деген бөлім бар осы плейсти бөлімінде өздеріңізге қызықты жаңағы ақпараттарды ала аласыздар мысалы қазақша әңгімелер жинағы бар аудиокітаптар бар нақыл сөздер бар қызықты мәліметтер үйлеріңізге қажетті пайдалы кеңестер бар қазақша рецепттер қолөнер бар осы жерге кіріп өзіңізге қызықты ақпараттарды ала аласыздар мысалы қазақша әңгімелер аудиокітаптарды тыңдағыңыз келсе осы жерге кіріп осылай өзіңізге ұнаған өзіңіздің жасыңызға сай әңгімелерді тыңдай аласыздар барлығы өмірден алынған болған оқиғалар сондықтан менің каналыма тіркеліп қазақша контентті қолдап отырыңыздар жүз мың оқырманға жетейік